Баршаңызға сәлем, тәп-тәтті арнасына қош келдіңіздер. Біз бүгін алма қосылып жасалатын бәліш дайындайтын боламыз. Бұл бәліш өте тез дайындалады және өте дәмді болып шығады. Балаларыңыз тәтті сұрағанда тез дайындалатын бәліш дайындағыңыз келсе, менің видеомның соңына дейін көріп, комментарий жазып, лайк басып, тәп-тәтті арнасына тіркеліп отырыңыздар. Ол үшін бізге жұмыртқа және қант және ұн, алма, қамыр қопсытқыш және қант ұнтағы қажет болады. Алмамыздың қабығын аршып, дәнегін тазалап алғаннан кейін уақтап турап шығамыз. Ыдысымызға пергамент қағазын төсей отырып, оны майлаймыз. Мен бұл жерде сармаймен майладым, сіздер күнбағыс майымен майласаңыздар да болады. Алмамызды ыдысымызға орналастырамыз. Менің ыдысымның кішілігіне байланысты маған бір алма қажет болды. Жұмыртқамызды жарып, ыдысымызға қантымызды аз-аздан сала отырып, жұмыртқамызды миксерлейміз. Миксердің жылдамдығын жай-жаймен көтеріп отырасыздар. Қамыр қопсытқышымызды ұнымызға салып, елегіштің көмегімен елеп өткізе отырып, қамырымызды жоғарыдан төмен қарай араластырамыз. Бір бағытта жоғарыдан төмен қарай араластырып отырмасаңыздар, қамырымыз көтерілмей қалады. Болғаннан кейін қалған алмамызды осылай бетіне қойып шығамыз. 180 градуста жарты сағатта пісіріп аласыздар. Міне осындай бәліш дайын болды. Бәлішіміз суығаннан кейін қант ұнтағын елегіштен өткізе отырып, осылай әдемілеп алсаңыздар болады. Міне біздің бәлішіміз өте сочный болып шықты. Ас болсын, соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.